Армысыздар қадырмен тағайын, Алау телеарнасында көкетесі сұхбат хабары, және сіздермен бірге мен тележүргізуші Мақтагүлді Жұмұханова. Бүгінде тарихты дұрыс бағамдау, тарихқа дұрыс көзқарас, дұрыс ұстаным маңызды. Себебі мемлекет басшысы өткен жылы Ұлы даланың жеті қыры мақаласында біздің өткенімізді білмей, өткенімізді зерттемей, болашаққа қадам басу мүмкін емес деп қадап айтқан болатын. Біздің студиямызға шақырған қонағымыз Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы, оқу-әдістемелік бөлімінің бас маманы Камиля Орынбаева. Камиля, еркетайыңызды сәлематсыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді сіздер тарихшылар. Мына соңғы тұңғыш президент елбасының жазып жүрген мақалалардың бәрі тарихпен байланысты. Тарихи көзқарасты қалыптастыру дұрыс. Бұрмаламау бұл өте маңызды, иә? Бүгінгі ұрпаққа бұрмаламай жеткізілуі. Өте маңызды. Бүгінгі таңда енді біздің еліміз қазір бүкіл әлемге танымал. Біздің жетістіктеріміз, жастарымыздың жасап отырған жетістігіміз, мынау бейбітшілік бағытында жасап отырған іс-шараларымыз бүкіл әлемді таңғалдыруда, ойландыруда, жаңа бағытқа бет алуға мүмкіндік беріп жатыр. Енді бұл жағдайда әрине біздің өсіп келе жатқан жас ұрпақтарымыз ең бастысы өзінің тарихын мақтан тұту керек. Өзінің тарихын білген адам ғана болашақта үлкен жетістікке жете алады. Ал тарихты қалай білуге болады? Біріншіден тарихты білу үшін нақты деректерге сүйену керек. Ол біріншіден ол археологиялық қазба жұмыстары. Қазба жұмыстарымен біз енді біздің университет айналысады. Біздің тек қана алысқа бармай, тек қана Қостанай өңірінен алатын болсақ, керемет тарихымыз бар. Ол әлі қазылып жатыр. Әлі қазылмаған, ашылмаған, әлі құпиялар көп. Мына ұлы даламызда әлі жер астында, жер қойнауында жатқан тарихымыздың қалай бұрылып, қандай бір жаңалық ашатыны әлі көптеген сұрақтар туындады. Сондықтан керемет біздің даламыздағы табылған маханжар мәдениеті, терсиек мәдениеті, ботай мәдениетінің бас бөлігі, бұл мәдениеттер Андронов мәдениеті, бұлар бәрде біздің тарихымыздың қаншалықты әлемдік тарихқа қосқан үлесін көрсетеді. Екінші жағынан біз қазақ елі, қазақ ұлты, қазақ тілі деген ұғымға тоқтасақ, бұнда мынандай бір не туындайды. Бұл қазақ тіліміз сұлу тіл, керемет сұлу тіл. Ойынды жеткізе аласың қазақ тілімен. Біріншіден, нақты бір түпті, бір айта алмаған, жете алмаған еді қазақ тілін керемет бір сөздермен жеткізіп, нақты бір адамның жүрегіне жететін мүмкіндік бар. Сонда бұл тілді бағалау. Ал бұл тілді бағалау үшін бұл қандай халық сөйледі бұл тілмен? Бұл халықтың тарихы қандай? Айналып келіп қайтадан тарихқа үңілеміз. Енді ұлтымызға тоқтайтын болсақ, біздің қазақ ұлтының қалыптасуы тағы тамыры өте тереңде жатыр. Анау Андронов, оған дейінгі біз неолит дәуіріне қалдырған із, адамдардың қалдырған іздеріне сүйенсек, Андронов мен үнді арийлердің осы далаға келгендігі табылған ескерткіштер арқылы біз ұштастырып, иә, олардың септігі бар, сондықтан байланыс болды. Мына катакомбалық мәдениетпен байланыстыра келіп біз, иә, бұнда бір анау басқа жерлермен де басқа аймақтармен де байланыста болған екен. О, түркі телия тайпалары, Монголиядан келген көптеген тайпалары, соның ішінде мына найман, ета, солардың бәрін байланыстырып, кезек біздің тарихымыз терен, жан жақты, кейін ауқымды алып жатыр. Сондықтан қазақ ұлты дегенде тек қана қазақтар емес, бұнда біз маңайдағы жатқан көптеген аймақты қамтимыз. Анау Қытайдың батысынан бастап, мынау да Қара теңіздің солтүстік жағалауын толығымен Днестрге шейін баруымызға болады. Ал оңтүстікте мынау Ауғанстанның солтүстігінен бастап, солтүстікте Сібірдің оңтүстігін толығымен қамтимыз. Міне біздің далам, біздің тарихымыз осы аймақтарды қамтиды. Әрине тарихымыз кең. Сондықтан ұлтымыз, ұлт дегенде міне қаншама осы жерде мекендеген адамдардың бәрін тарихын қамтиды. Енді сондықтан жаңағы біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішевич айтқан несі мақаласындағы айтылған, біз мақтан тұтуымыз керек. Әрине мақтан тұтуымыз керек. Біз көрсете, бұның ішінде екінші жағы бар, тағы бір қазақ тәрбиеміз. Бұл да тарихымыз. Әрине. Мен бір ғана бір өмірден, біз өзімнің өмірімнен өткен бір оқиғаны келтіргім керек.
кішкентай немерем дүниеге келді, соны 40-нан шығару дәстүрі. 40-нан шығару, мен өзім жақын құрбымды Ирина Яковлевна Науменко деген кісіні шақырдым. Түсіндіріп айттым, осында біздің дәстүріміз бар. Ол кісі сонда бір жақсы гимназияда істейді, Горький гимназиясында тарихшы. Біледі енді, ол тарихты береді ғой. Сонымен айттым, сізге беріп отырмын, өйткені 40-нан шығару деген ол баланы адамдар қатарына қосу. Ол 40-нан шығару деген мінекей адам қатарына қосылды, енді ол азамат болады, әрі қарай жетеді, сол сенің көп жақсы бір қасиеттеріңді қабылдасыншы деп сол кісіге бердім соны. Ниет еттіңіз? Қалай? Ниет еттіңіз сол кісіге, иә? Иә, ниет еттім сол кісіге. Сонда әлгі Ирина Яковлевна 40-нан шығару бәрін дайындалып келіпті, керемет сөздерін де жаттап келіпті, қазақша бәрін өткізіп жатыр. Сосын дәстүрін өткізіп, 40-нан шығару шашын алып, тырнағын алып, бәрін жасағаннан кейін айтатын өлеңін айтып, тілегін айтып болғаннан кейін отырып ол кісі жылады. Бұл қандай керемет дәстүр. Мен жаңа айтқанда, дейді, өзім тілегімді айтқанда, мынау баланың болашағына жол аштым ғой, дейді. Мен айттым, көрдіңіз бе, дәстүр қайда жатыр. Сол кісі айтады, бұл дәстүрді сақтап қалған қандай кереметсіздер деп айтып жатыр енді. Сол дәстүрлі, мінекей бұл тәрбие. Әр біздің салт дәстүрлеріміз, ол өзінің бір терең маңызы, терең тәрбиесі бар. Болашақ ұрпаққа жол ашады, болашаққа бейімдейді деген. Сондықтан біз оны, бұл құндылығымыз ғой біздің. Адамзат ішіндегі жүрген қазақ халқының құндылығы, оны біз жоғалтпауымыз керек ешқашанда. Біз сол сабақ барысында студентпен байланыстар жасаған кезінде, әрине біз оған, біз студенттермен, әрине бұны қайта-қайта осын, ойбай, мынау салт дәстүр бар деп айта бермейміз. Біз өзіміздің кәдімгі сабақ жүргізу әдістерімізбен, өзіміздің тәртібімізбен, өзіміздің мәдениетімізбен балаларды соны қалыптастыруға тырысамыз. Сосын тағы да бір айтып кетті, қазақ тілінде сөздері керемет сұлу тіл деп жаңа айтып шықтым ғой. Керемет сұлу бұл мәдениетті тіл. Байқаңызшы, бізде тіпті ұрсатын сөздері жоқ екен. Ұрсатын деген сөз бар бол деген сөз. Бар болында, бар болғырлар деп айтатын. Айтамыз ғой, бар бол, бар бол. Осы дүниеде сен бар бол, аман бол деген сөз ғой. Бұл енді біздің кәдімгі балаларға ұрсатын сөздеріміз. Тіпті жаман сөз. Қалай біз оны бағаламаймыз? Бағалауымыз керек. Ал ол үшін өсіп келе жатырған жас ұрпақ тілді бағалай біліп, ал тіл арқылы мәдениет, мәдениет арқылы тарих, тәрбие, болашақ. Бәрекелді, тамаша айттыңыз, иә? Сонымен қатар мемлекет басшысы қазақ даласында керемет жетістіктерін шыққан жылқылар, иә, атқа міну мәдениеті, қызғалтақтардың алғашқы пайда болғаны қазақ жерінде бұрын соңды болмаған, осындай біз мақтаныштарымызбен мақтанып әлемге танытуымыз керек. Мәселен, италияндықтардың, римдіктердің өздерінің үлкен ол тарихы бар. Грекияның тарихының өзі неге тұрады. Шетелдің, біз бүкіл әлем біледі олардың тарихын. Манағы пирамидалар арқылы біледі Грекияның. Мысалы, римдіктерді олимпиадалық дейміз бе, сол енді римдіктердің өзінің тарихы бар. Осы қазақтың тарихын осындай бір ерекше үрдістер арқылы таныту да бүгінгі күні біз тұңғыш президентіміз атап кетті ғой. Енді бұл тағы да археологияға оралу керек. Біздің Торғай ойпатындағы табылған үлкен мәдениет, ол терсек мәдениет. Және мынау қазіргі недегі Ақмола облысындағы, Ақмола облысын қамтитын және Қостанай облысының жартысын қамтитын, солтүстік Қазақстанды қамтитын ол Ботай мәдениеті. Ботай мәдениеті Зайбер зерттеген, және ал терсек мәдениетін Логвин мен Калиева зерттеген біздің сол археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген біздің оқытушыларымыз, менің оқытушым болған бұл кісілер, Виктор Николаевич пен Светлана Калиева. Бұл Ботай мәдениетіне табылған 150 мыңға жуық жылқының сүйектері. Терсек мәдениетімді Торғай обатын, Торғай өзен, терсек өзендерін бойын қамтып жатыр. Бұндағы табылған тұрғын үйлер, қыш ыдыстары, құрал саймандар, және солардың мал шаруашылығын, соның ішінде жылқы басын көбейтіп, жылқыны қолға үйреткенін дәлелдейді. Бұл сенсация. Себебі жылқыны қолға үйрету, сол біздің заманымызға дейінгі энеолит дәуіріне жатады, және ол тура біздің Қазақстанда, тура біздің Қостанай өңірінде, Қостанай, Ақмола өңірінде осы аймақта қолға үйретілген деп осы мәдениеттер дәлелдейді. Және енді жылқыны жай қолға үйретіп, оны мал ретінде ұстау, және оны қолға үйреткенде кәдімгі табылған қазба жұмыстарын жылқы әбіздері. Мұрындықтары, ауыздықтары, ер тоқымы, соның бәрі сол кездегі жылқы
малына деген жерекше бір сүйіспеншілікті және ерекше бір сыйластықты көрсетеді. Неге дейсіз ғой? Себебі адам қайтқан, мысалы, біз әйнеолиті терсек пен бота мәдениетін біз таппаймыз, жерлеу жылқыны жерлегенін таппаймыз. Бірақ біз адамды жерлегенде адаммен бірге со жылқы әбіздерін салғанын көреміз. Ал уже ерте темір дәуірінде табылған қазба жұмыстан өлген адаммен бірге жылқыны да жерлеген табамыз. Сонда қасиет деген жылқыны. Және сонымен бірге біз бұны әлемге көрсетуіміз жылқыны қолға үйреткен екен, ол жылқы ер тоқым жасау. Оның үстіне отыру, кәдімгі егер Римде анау орамалы киім болса, және аяқтарында сандали болсын. Ал жылқыға отыру үшін онда орамалы киім жарамайды, онда шалбар керек. Сондықтан шалбарды осы далада туындады. Өкше, аяқ киімге өкше жасау. Анау ер тоқымға отырған кезінде кәдімгі анау өкшемен бүйтіп не қылады оны аяқты салу үшін. Өкше керек. Мен осы өкшемді жасауды осы далада орын алды. Оны біз айтуымыз керек, мақтан тұтуымыз керек. Және не мал шаруашылығының енді жылқы басының көбеюі, жылқының алыс ара қашықтыққа жүре алатындығы, сонымен бірге мынау неден жасаған ыдыстардың ағаштан және тағы неден жасаған ыдыстардың осы кезде пайда болғанын тағы біз айта аламыз. Сондықтан бұл біздің жетістігіміз, бұл біздің мақтанышымыз, біз брендіміз десек те болады. Жылқы осы Қазақстан даласында қолға үйретілді әйнеолит дәуірінде. Міне екі мәдениет бізге дәлелдеп тұр. Ешқандай басқа мәдениеттерде, басқа аймақтарда, басқа жерлерде осыншама сүйегі немесе осыншама жылқы әбіздері табылмаған. Сонда бұл біз мақтанышымыз. Онда тарихқа біз кәдімгі алтын әріппен жазуымыз керек. Және оны айта отырып, біз Қазақ даласындағы тұрғындар соны үйретті деп айтуымызға болады. Археологиялық қазба жұмыстары өте қызықты. Солай ғой? Өте қызықты. Археологиялық қазба жұмыстары дегеніміз ол тарихты қолымен ұстау деген сөз. Біздің студенттер жыл сайын бірінші курс студенттері археология қазба жұмыстарына барады. Үш аптаға жібереміз. Бір апта олар сол жерде өзінің тұратын орындарын, нелерін дайындайды. Бір апта емес, бір екі үш күн. Сосын қазба жұмыстарына кіріседі. Қазба жұмыстарын қазіргі таңда біздің археологиялық экспедициямызды басқаратын Виктор Николаевич Логвин, Андрей Викторович, кешіріңіз, Андрей Викторович Логвин. Сол студенттер барған бетте алдын ала алынған ашық парақ, номер бірінші ашық парақ деген бар, рұқсат беретін қазба жұмысын жүргізу мемлекет дәрежесінен беретін, сол ашық парақ арқылы қазба жұмыстарын жүргізеді. Табылған ескерткіштер біздің лабораторияға келіп, сол жерде қысқа айлары, жазда біз қазамыз, номерлаймыз, реестрге кіргіземіз, сақтаймыз. Егер мысалы соңғы барып жүрген Қалдыбай және оның алдындағы барған Бестамақ тұрақтарындағы табылған ерте темір ғой, темір құрау саймандары табылған, қазылған темір құрау сайман ауаға түскеннен кейін тез неғыла бастайды, бұзыла бастайды. Сондықтан тез арада химиялық растворлармен оларды дұрыстап неғылу керек, сақтап қалу керек. Сол жұмыстар біз далада жүргіземіз. Ал қыста соларды сосын жазда әкелеміз біткеннен кейін, раскопки біткеннен кейін, қазба жұмыстары біткеннен кейін әкелеміз. Енді қыста соларды тазартамыз, қалпына келтіреміз, сынған қыш ыдыстарды соларды жабыстырамыз, реставрациясын жасаймыз, сонда жұмыстармен айналысамыз. Содан кейін негізгі табылған елдерді сосын музейге беріледі. Ол бәрі міндетті түрде белгіленіп, реестрге кіргізіліп, кітапқа белгіленіп болғаннан кейін датировкасы бәрі қойылғаннан кейін уақыты қай кезде жасалған, содан кейін музейге беріледі, облыстық музейге. Сол біздің студенттеріміз ол жерде қазба жұмыстары дегеніміз бұнда тарихпен тікелей кәдімгі көзбе көз тікелей байланысқа түседі, қолмен ұстайды тарихты, кәдімгі қыш ыдыстарды, құрал саймандарды тапқан қолмен ұстайды. Ал оның сыртында олар тарихшы, біз үлкен бір іс жасап жатырмыз деген бір не пайда болады, бір енді үлкен бір кәдімгі сондай бір мақтаныш па деген сияқты сондай пайда болады. Келгеннен кейін көрсеңіз студенттерді қазба жұмысына келгенде, ой, ауыздары жабылмайды, бәрін айтып, біз ананы таптық, біз мынау кезде ол мынандай әдіспен жасалған екен мына құрал сайман, мынау құрал сайманды мына жерде қолданған екен деген сияқты сондай бірге өзінің тарихқа деген алғашқы қадамдары практикалық іс жүзінде осылай жүзеге асады. Екінші жағынан бұл далада, табиғатта
бір жылы біздің студенттер барған жазды, бір осы бір 4 жыл бұрын ба, 4 жыл бұрын барғанда студенттер жаз бойы жаңбыр болды. Әлгі студенттер далада етік палаткаларын су өтіп кетеді. Су 3 апта болды ма, 3 апта бойы жаңбыр болды. Сонда анау қазба жұмыстарын, фотографияларын көрсем, көрем кәдімгі анау нені судың ішінде өздері жылы киініп алған брезентовый нелер, сонда курткалар. Соған төзеді. Шынығады. Екіншіден олар өз ара қатынастары, адами қатынастары, бір-біріне достық қатынастары қалыптасады осы жерде. Бір-біріне деген көмек беру, жанашу, мен осындай қасиеттері қалыптасады. Бұл да өте бір үлкен жақсы тәжірибе. Себебі бұл өсіп келе жатқан жастар ғой, әлі алдарында қандай өмір тұр. Үшіншіден бұл біздің енді оқу жұмысымызды өте үлкен бір мақсатымызға жеткізеді. Біз тарихшыларды қалыптастыруға міне үлкен бір нені жасаймыз, істі жасаймыз. Өйткені тарихи сенім, тарихшымын деген бір не пайда болады осындай. Сонда қазба жұмыстың қасиеті қажеттілігі осында. Ну әрине енді тарихи жағынан тоқтасақ, тек қана қазба жұмыстары арқылы біз ежелгі тарихымызды шынайы түрде дәлелдеп әлемге таныта аламыз. Сондықтан археологиялық қазба жұмыстарына қазір мемлекет тарапынан үлкен көмек керек, қолдау керек, қаржылай қолдау керек. Себебі олар үлкен қаржылай нені талап етеді. Екіншіден бұл үлкен енді сын ғой. Сондықтан бұған патриоттар ғана шында да беріліп жұмыс істейтін. Әдейін сол адамдарды қолдаса, сол археологтарды қолдаса, әрине үлкен іске үлкен бір жетістіктер болады ғой. Енді онсыз да жетістіктер бар. Археологтар олар көп нәрсені талап етпейді. Тек қана қолда болса екен. Олар беріліп, кәдімгі сол өзінің жұмысына әбден берілген патриоттар ғой. Сондықтан біздің даламызда әлі қаншама ашылмаған құпиялар көп. Біздің Қостанай өңірімізде анау патша қорғандары әлі қаншама жатқан патша қорғандары бар. Біз оларға әлі жете алмаймыз. Біз мынау Қалдыбайда әлі қаншама жыл қазып келе жатырмыз. Әлі шексіз. Биыл да соған Қалдыбайға баратын шығармыз деп отырмыз. Да. Демек, Камила Еркетайқызы, қалай жоспарлайсыздар? Мәселен, мына жерге бару керек, мына жерге бару керек деп, қай жерге баруды қалай жоспарлайсыздар? Және, мәселен, сол жерде қанша жыл қазуға тура келеді? Қанша жыл қазу деп біз айта алмаймыз, қалай жоспарлаймыз? Біріншіден, кейбір жағдайда бір өндірістік жұмыстар барысында ойламаған жерден біз тарихи ескерткіш табамыз. Мысалы, котлован қазып жатқан кезінде тағы бірдеме қазба жұмыстары, сол кезде өндірістік бұл жұмыстар ғой, сол кезде тарихи ескерткіш өндірістік жұмыстар тоқтатылады. Біздің археологиялық лабораториямызға хабар келеді, осындай не табылды деген. Сосын барып үкіметпен келістіріп, сосын барып сол жерге біз қазба жұмыстарын ашамыз. Кейбір жағдайда осылай. Екінші, біз жоспарлы. Бізде барлаушылар бар, археологиялық барлаушылар. Олар алдын ала, мінекі қазір жер аяғы кішкене кебет, осы сәуір айында, сәуір айының ортасынан бастап, олар барлауға шығады. Барлауға шығып, қай жерде қандай ескерткіштер бар. Мысалы, мынау Әулиекөлге қазір Қостанайдан шыққан кезде, Қостанайдан шығып жатқан сол жағында үлкен бір биік қорған бар. Сол патшалық қорған деген жоба деп отырмыз. Оған әлі ашық парағын біз алған жоқпыз, әлі қазір, бірақ жобалап отырмыз, үлкен биік қорған. Сол барлаушылар, арнайы приборларымыз бар, сол бойынша сол жерде бар ескерткіштер деген сияқты хабар жинақтайды, соны арнайы журналға толтырады, арнайы сипаттамасын жасайды. Сосын сол сипаттамен жоспар барысында біз сосын бір шығамыз қазба жұмысына. Ол қазба барлаушылар шығады, дәлелдейміз, содан кейін ашық парақталу керек, сосын ашық парақ алынғаннан кейін ғана біздің археологиялық экспедиция шығады сол жерге қазба жұмысына. Ал кейбір жағдайда осылай ойламаған жерден бір мысалы табылып қалады. Солай қазба жұмыстары. Сіздердің археологиялық зертханаларыңыз облыстағы жалғыз. Солай ғой? Жалғыз өйткені археологиялық Қостанайская археологическая экспедиция. 1977 жылы Қостанай пединституты негізінде ашылған болатын. Қазір ол Қостанай археологиялық экспедиция деп, қазір біздің университетте басқарып отырған Андрей Викторович Логвин. Зертханамызда бізде. Бұл зертханада үлкен жұмыс жүргізіледі. Өткенде шет жағын көрдіңіздер. Бұнда тек қана біз табылған қоймамыз,
Және бұнда біз қалпына келтіру, бұрынғы қалпына келтіру. Мысалы, сынған қышылдыстарды қайтадан жабыстырамыз, немесе соған жақын қыштарды келтіріп, немесе қыштарды алып, соның арасында әрине оның түсі басқаша, біз сразу көрсем, бұл реставрация, біз сол қышылдыстың қалпына келуін, сол жұмыстарын жасаймыз. Құрал саймандарды тазартамыз. Және егер, мысалы, көптеген нелерді алатын болсақ, қырғыштарды алатын болсақ, сол қырғыштардан, мысалы, жапсырма әдісі деген бар. Оны соңғы палеолит, неолит, энеолит дәуірінде жапсырма әдісі арқылы пластиналардан пышақ жасаған. Сол біз соны қалпына, сондай ағаштан, қазіргі ағаштан алып, сол табылған пластиналарды жабыстыра отырып, біз сол пышақтардан қалпына келтіру жұмыстарын жасаймыз. Датировкасын жасаймыз, қай уақытқа жатқан екен, ол үшін біздің арнайы приборларымыз бар. Сосын жобалаймыз енді не үшін жасалған екен, әртүрлі ғылыми теориялық нелерді айтылады. Енді біздің лабораторияда істейтін екі негізгі басшысы Андрей Викторович, ал оның көмекшісі Ирина Шевнина, олар енді осы лаборатория негізгі қызметкерлері. Ал оларға көмек көрсететін қыс айында біздің студенттеріміз. Осы қазба жұмыстарына барып келеді бірінші курс, екінші курс қыс айларында олар сол лабораторияда жұмыс істейді. Кейбіреулері сондай қызығады, келесі жылы тағы да бірінші курспен бірге екінші, үшінші курс студенттері тағы да барып жатады. Егер өздерінің басқа практикалары болмаса, кәсіби, олар тағы сол бос уақыттарында барып жатады сол неге қазба жұмыстарына. Қазба жұмыстары бізде маусым айынан басталады. Мамырдың соңы маусымда бастаймыз. Сентябрьдің басына шейін қазба жұмыстары жүргізіледі. Барлаушылар сосын қала береді, консервация жасайды. Қысқа айларында қазба жұмысы жүргізілмегеннен кейін осы орынға консервация жасаймыз. Консервация жасап кетеміз, келесі жылы қайтадан келеміз. Қаншалықты, қанша мерзімде, неше жыл қазатынымыз белгісіз. Ол табылған ескерткіштерге байланысты. Енді жердің кесіндісін жасаған кезінде біз көреміз, қазба қандай ескерткіштер табылып отырса. Енді мысалы, қалай жалпы қалыптасады археологиялық мәдениеттер. Қазба жұмыстары жоғарыдан төменге жүргізеді, осы жоғарыда жатқан ол соңғы кезен, төмендегі жатқан ол ертерек кезен. Міне сол енді жердің кесіндісін былай қазба жұмысы қазір квадраттар бойынша жүргізіледі. Бірде бір метр, шаршы метрдей. Сол кесіндісін қараған кезінде қазба жұмысында біз көре аламыз. Мына жерде археологиялық мәдениет табылған, жер кішкене қоңырлау болып келеді. Содан кейін сол жерде адамдар тұрды да, мысалы, кетіп қалды ол жерде. Содан кейін қайтып бір уақытта келіп қоныстанды. Мысалы, бірнеше мыңдаған жылдар қоныстанған жоқ. Сонда қоңыр жер болады да, содан кейін біртүрлі ашық түстіс топырақ. Содан кейін қайтадан қоңыр жер, ол жер тағы мәдениет. Міне солай сосын бір біз. Сол қаншалықты табылғанша дейін қазамыз, сосын бір табылмай, тағы бір жарты метрде төменге түсеміз, егер табылмаса, бітті мәдениет, бітті. Сосын приборларымыз бар, сол приборлар арқылы байқаймыз, жоқ дегесін, сосын шабамыз. Демек, қанша сантиметр қазуға дейін рұқсат бар ма? Жоқ, айтылмайды. Ол тәртібі жоқ, е? Мысалы, бізде Қазақстанда Шоқан Уәлиханов тұрағы бар, оңтүстіктегі табылған тұрақ. Ол алты қабат. Сонда қаншалықты ол жерде сонда алты қабатты, сонда алты мерзіммен, оны енді мыңдаған жылда алты мерзіммен адамдар келіп сол жерден қоныстанған ғой. Сонда нақты несі берілмейді, осыншама қазындар деген. Табылғанша дейін. Түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі студия қонағы Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы, оқу әдістемелік бөлімінің бас маманы Кәмилә Орынбаева ханым бізде қонақта. Біз бүгінгі хабарымызда археологиялық зертхананың жұмысы жөнінде әңгіме етіп жатырмыз. Кәмилә Катайлыса, әңгімемізді әрі қарай да жалғастырамыз. Бұл енді жалғыз экспедиция болғаннан кейін жұмысы да қызықты, жұмыста жетеді, иә, арасында да сіз айтып отырсыз, әрбір экспедиция сайын көптеген заттар табамыз, жәдігерлер табамыз деп. Оларды мәліметтерін жазу да бір үлкен жұмыс қой. Қай ғасырға жататынын, қай дәуірге жататынын, бұны кімдер пайдаланған, иә, оны да анықтайтын құралдарыңыз бар. Иә, құралдар бар, құралдар үшін әдістер бар. Әдістер, арнайы әдістер, сол әдістерді қолдана отырып, сосын тарихи сипаттамалар бар, соларды қолданамыз, сосын құралдар бар, сол құралдар арқылы дәлелдейміз. Оны енді бәрін, ол археологиялық
Копиясы. Иә, Шеберханның копиясы. Манағы сосын сіздер өлкетану мұражайына жібереді екенсіздер, иә, көп жәдігерлер сонда сақтаулы екен табылған. Иә, біздің мұражайға барсаңыздар, облыстық мұражайымызға барсаңыздар, ол жерде көресіздер, сол табылған қазба ескерткіштер, ежелгі дәуірге жататын. Бәрі сол археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылғандар. Сондықтан ол тікелей біз тікелей байланыстамыз. Біздің университетте де азғантай шағын мұражайымыз бар. Бұнда бізге негізгі табылған заттар бұл бәрі мемлекет меншігі. Сондықтан әрине біз оны мемлекеттік мұражайға тапсыруға міндеттіміз. Біздің жұмысымызда, біздің археологиялық экспедицияда біздің мемлекет тарапынан жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бәрі мемлекетке тапсырылады. Бізде университетте зертхана болғандықтан бізде мұражай аштық. Облыстық мұражай бізге уақытша сол біздің университет мұражайына табылған жәдігерлерді қоюға рұқсат берді. Қойып, оны не үшін сабақ барысында біз оны қолданамыз. Өйткені біз бірінші курс студенттерінің археология пәніміз бар. Сонда біз сол табылған құрал саймандар арқылы қандай әдістерді қолданған, қандай әдіспен жасаған бұл құрасы, олардың эволюциялық дамуын, олардың өзгертуін, тұрғын үйлерінің эволюциялық дамуын, қоғамдық өзгерістер біз сол заттар арқылы түсіндіреміз ғой. Сондықтан мұражайдың қажеттілігі осыда. Біз күнделікті сабағымыз сонда өтіп отырады. Және ал мұражайға кең түрінде танысу үшін әрине облыстық мұражай бар. Сол тікелей байланыстамыз. Енді жастардың өздері қандай қызығушылық танытады? Қызығушылықтары қандай? Кеше ме екен, осы жақында мені бірінші курс студенті, Әнеш деген студентіміз, сол сұрап отыр. Ертең мен тарих мамандығын бітіргеннен кейін археолог болғым келеді. Мен қай жерге барып магистратураны жалғастыра аламын деген сияқты сұрақ қойып отыр. Ол әлі қазба жұмысына бармаған студент. Ол тек қана теорияда түрінде археологияны танысып отырған қазір. Сондай қызығушылық артып отыр. Бұл енді бұл пәннің керемет бір несіне жетіп отыр ғой, бала жүрегіне жетіп, бұл пән жүрегіне жетіп отыр ғой. Қызығушылық танытады. Себебі жаңа мен басында айтып кеттім ғой, студенттердің жеке тұлғалық қасиеттерін қалыптасы. Мен іздедім, мен тарихшы, мен таптым. Мен тарихты қолмен ұстадым деген бір нені қалыптастырса, екінші жағынан бұл енді ғылым ғой. Бұл болашақ ұрпаққа із қалдыру. Өйткені біз әр экспедицияға барған сайын студенттерді фотоға түсіреміз, альбом жасаймыз, олар газет жасайды. Сол газетте жыл сайын сосын бізге керемет отчет істейді. Ол тарихтағы қалған іздері, біз сосын барып айтамыз, мінекей мына студенттер мынаны тапты, мына студенттер мынаны тапты, ол студенттердің тізімдері бәрі бар бізде. Ол біздің университет тарихында сақталып тұр. Екінші жағынан, енді тарихшы, археологиялық қазба жұмысына бармаған тарихшы, ол тарихшы емес. Біз студенттерге басынан бірінші келген, осы сабаққа келгенде бастап, біз айтамыз, сендер ешқандай мамандықта берілмеген, ала алмайтын мүмкіндікті пайдалануларың керек. Қазба жұмыстарына міндетті түрде баруларың керек. Өйткені сонда сендер тарихшы екенмін деген сенімдерің пайда болады. Өте керемет, Камиля Еркетайқызы студиямызға келіп, осы бір өздеріңіздің археологиялық жұмыстарыңыз жөнінде қызығушылықпен, зор қызығушылықпен баяндағаныңызға алғысымызды білдіреміз. Бізге берген уақыт аяқталып қалыпты, сондықтан да әрі қарай да осы жастардың тарихқа қызығушылығын арттыруды талмай еңбек ете беріңіз деп тілеймін. Келгеніңізге көп рахмет айтамын. Ал құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонағы болған Камиля Орынбаева, Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.